Қараңыздаршы, адамдарда проблема жоқ. Сол проблеманы біз өзімізге өзіміз жасап алады екенбіз. Ол қалай екен білгілеріңіз келсе, алдымен осы видеоны өзіңізге сақтап алыңыз және маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта осы видеоны жоғалтып алмас үшін. Мысал үшін, біздің өмірімізде бір кедергілер болып жатса, біз ол кедергіні проблема деп қабыл аламыз. Ал ол Алладан келіп жатқан бізге сынақтар және де мүмкіншіліктер. Адам, мысал үшін, қателіктерін түзеген сайын, қателік келген сайын, ол сол қателікті түзеймін деп, және де сол қателіктерді басып өткен сайын, адам деген өзін, мысал үшін, шыңдай береді. Ал адам өзін шыңдаған сайын, өздеріңіз білесіздер, ол мысал үшін күннен күнге адам ақылды болады, адам жасаған қателіктерін жасамайды, сондай ол шыңдайды. Ал егерде біз мысал үшін жаңағыдай шағым айтып, бұл проблема, бұл маған Алладан келген, жаңағыдай анау адамнан келген, мынау адамнан келген деп отырсақ, біз демек Аллаға қарсы шыққан деген сөзіміз ол. Егерде сіздер осы жайлы, осындай мысал үшін тұрғыда өздеріңізді шыңдап, әр проблеманы, болмаса проблема емес қой, жаңағыдай әр қиыншылықты мүмкіншілік ретінде дұрыс қабылдаймын десеңіздер, осы видеоның астына даму деген сөзді жазып кетіңіздер. Сіздерді жан-жақты дамытатын және де сізді рухани дамытатын керемет 80-нен аса тегін сабақты берілетін болады. Осы видеоны ұмытпай астына даму дегенді жазып кетіңіздер, осы видео қызықтырса.